Оралда ардагер журналистке ескерткіш тақта орнатылды. Облыстық Орал өңірі Приурале газеттерімен соғыс және еңбек ардагері журналист Хабир Нұрмұхамбетовке өз қызмет еткен ғимаратта ескерткіш тақта орнатылды. Ескерткіш тақтаның ашылуына өңір басшысы Нариман Төреғалиев қатысты. Қаламгер қауымен ардагердің ұрпағы қатысқан жиында облыстық Орал өңірі газетінің бас редакторы Бауыржан Ғұбайдуллин жүргізіп, Хабир Нұрмұхамбетовтың өмірі туралы деректермен бөлісті. Ата кетей, Хабир Нұрмұхамбетов ғасырдан астам уақыттан бері шығып келе жатқан облыстық Орал газетінде 1948 жылдан 1951 жылға дейін жұмыс жасады. Және 1963 жыл мен 1973 жыл аралығында бас редактор қызметін атқарған. Мұны облыс әкімі Нариман Төреғалиев саналы ғұмырын бұқаралық ақпарат қызметі не арнап, өңірдің дамуына үлес қосқан әріптесімізге көрсетілген құрмет деп атап өтті. Осы елдің дамуы үшін, соның ішінде Батыс Қазақстан облысының дамуына үлкен үлес қосқан журналист майдангер ағамыздың бүгін құрметіне, естелігіне осы тақтан ашқалы тұрмыз. Осы жерде ұрпағы, мына баласы келіп отыр. Сондықтан да бүгін осындай кейінгі біздің артымызда келе жатқан ұрпақ үшін осындай жақсы игі істер, мына ұрпақтар сабақтастығы деп айтып жатамыз, кейінгі ұрпаққа осының барлығы үлгі өнеге болады деген ойда осындай жақсы бүгін игі істердің басы қасында тұрмыз. Хабир Нұрмұхамбетов 1937 жылы коммунистік журналистика институтына оқуға түсіп, оны 1940 жылы аяқтаған. Сол кездегі Қазақстан КПО орталық комитетінің жолдамасымен Павлодар облыстық Қызылту газетінде редактордың орынбасары болып еңбек жолын бастады. Кейін Ұлы Отан соғысынан бастан аяқ қатысып, ротаның саяси жетекшісі болған. Майданды қызыл әскер қызметінде еңбек еткен. Жеңіспен оралғасын жоғарыда атап өткендей, әр жылдарда Орал өңірі газетінде бас редактор қызметін атқарды. Әріптестері танымал тұлға аға буын туралы бір үзік сыр шертті. Екі қос газетке, облыстық қос газетке бір редактор болған. Ал сосын екі газет бойынша екі орынбасары болған. Міне осындай жауапты, лауазымды қызметтерді жылдар бойы абыроймен атқарған, елдің өркендеуі үшін бейбіт заманда, бейбіт күнде білім білігін сарқа жұмсаған, қажыр қайратын сарқа жұмсаған, оған қоса отан үшін от кешкен. Журналистердің талай буынын тәрбиелеп, ақпарат айдында қанаттандырып шыған майталман бірнеше орден, медальдармен де марапатталған. Ұлы Отан соғысының және журналистика ардагері 2008 жылы Орал қаласында ақтық сапарға аттанды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.